Армысыздар, жайлауында жылқы жайлаған, қазанында қазық айнаған қазақ елі. Эфирде тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын бастамақ. Сағаттың тілі тура 12.00-ге кеп соққан кезде, Қостанай телеарнасын қосып, өздеріңіздің жақындарыңызбен кереметте ақтастырханда алдағы 1,5 сағат 90 минутты бізбен бірге өткізу керек деген сөз, әріптестеріміз дайындаған қызықты айдарлар мен сырлы сұхбаттар және де біздің дәстүрімізге сай әсем әуендер сіздердің көңілдеріңіз үшін шырқалатын болады. Сондықтан да қадірменді көрермендер, алдағы сіздерге дайындаған қызықтарымыз әлі алда дегіміз келеді. Сырлы сұхбаттарымызды айтадан ешқашан жалықпаймыз. Бүгінгі тобыл тынысы бағдарламасының, тобылдың, бүгінгі тобылдықтардың тынысы немен тыныстап жатыр, қандай оқиғалар болды деген секілді өте бір жақсы айдарлармен, оқиғалармен бөлісетін боламыз. Және де сіздерді көргенімізге бек қуаныштымыз дегіміз келеді. Олай болса, бүгінгі эфир тізгінінде өздеріңіз сүйікті ұлдарыңыз Рахат Сейітхан және де мен кереметті әріптесім Королева прямых эфиров Маргарита Вадимовна Иванова. Добрый день, друзья. Начало новой недели невозможно представить без прямых эфиров на телеканале Кустанай. Наши самые преданные поклонники, кто с нами с самого раннего утра, уже побывали виртуально на передаче «Талант Тайм». Ну а сейчас настала пора программы «Тобыл тынысы». На полчаса больше она идет «Талант Тайм», а значит, на полчаса больше и будет позитива, будет интересных новостей, ну и, конечно, гостевых включений, чего нет на музыкальной передаче, да, но есть на нашей музыкально-познавательной. Поэтому, друзья, присоединяйтесь к нам, давайте начнем эту неделю весело, дружно. Для этого запоминайте наш номер телефона 543904, он не изменился, как и код города 8742, это добавка. Добавочные цифры, которые позволяют вам дозвониться, ну, например, если вы звоните с сотового телефона. А уж после мы вас поприветствуем, скажем «добрый день» и, наверное, поздравим кого-то с днем рождения, кого-то с юбилеем свадьбы, но кому-то просто передадим привет и пожелаем хорошего начала дня. Иә, қадірменді көрермендер, барлығы да сіздердің игіліктеріңіз үшін жасалды дегіміз келеді. Мінекей таңертеңнен бастап тан ала кеуім мен сіздерге арналған кереметте әсем әннен құралған «Талант Тайм» бағдарламасы сіздердің игіліктеріңізге қызмет қылатын болса, бүгін мінекей түскі уақытта сіздердің көңілдеріңізді көтеріп, пейілдеріңізді кеңейтіп, көк жәшік ішінен күн нұрын сыйлауға біздің мінекей «Тобыл тынысы» бағдарламасы өз жұмысын бастады дегіміз келеді. Олай болса, жайлырақ жайғасып отырыңыздар, сіздерге жақсы бір көңіл күйді сыйлауға біз кепілдік беретін боламыз. Және де тікелей эфирде біз жұмыс істеп жатырмыз сіздер үшін арнайы 54-39-04 нөміріне хабарласу арқылы. Әдеттегідей өздеріңіздің жылы лебіздеріңізді, тілектеріңізді, жүрек жарды сөздеріңізді жолдасаңыздар, нұр үстіне нұр болатын еді. Сондықтан да қадірменді көрермендер, жақсы бір уақытты сізбен біз болып бірге өткізгенге не жетсін шіркін. Зима всегда кажется длинной, а вот летние денечки пролетают с невероятной скоростью. И вот, казалось бы, только 1 июня мы отмечали в нашей студии, как уже 5 число, это значит, одна шестая месяца позади. Единственное, что радует, что даже при такой скорости лето все-таки дает себя почувствовать в полной мере. На улице очень жарко, и какая температура будет держаться в течение всех этих суток, мы узнаем прямо сейчас. Олай болса, қадірлі көрермендер, назарларыңыз экранда болсын, кезекті ауа райына беретін боламыз. Мінекей өздеріңіз көргендей, ауа райында күлімдеп өзінің бір жылулығын шашып тұр десек болады. Тек қана шашып емес, өзінің ыстығымен, ыстық лебімен қыздырып тұр десек болады. Сондықтан да қадірменді көрермендер, осындай ауа райында мүмкіндігінше ешқайда шықпауға тырысыңыздар. Себебі әсіресе мынау қан қысымы жоғары адамдарға және де өзі бір денсаулығы мысалы үлкен кісілерге, жас балаларға десек болады. Осы бір күннің көзі тым қатты ыстық болған кезде, ол адамның организмына да өте бір қатты өзінің ыстық лебін сездіреді. Сондықтан да өздеріңізді күтініп жүріңіздер, денсаулықтарыңызды нығайтып жүріңіздер. Сіздердің денсаулықтарыңыз біз үшін өте маңызды дегіміз келеді.
В зимний период, возвращаясь к нему, опять же, мы мотивировали наших зрителей на занятия спортом, ну, потому что холодно, как-то нужно согреться, подвигаться, да. Сейчас, конечно, этот аргумент отпадает, но вместе с тем, даже в такую жару небольшое количество движений, оно пойдет только на пользу, потому что, вы сами знаете, в офисах сидячий образ жизни, все это не самым лучшим образом сказывается на состоянии нашего организма, а потому двигаться надо. На улице при таком активном солнце, которое сейчас днем, да, прям палит изо всех просто возможных своих лучиков на нашу землю, невозможно даже пройти несколько там метров, не говоря уже о каких-то серьезных физических нагрузках, там, не знаю, катании на велосипедах, пробежках и всего такого. Это все, конечно, нужно отложить до вечера, когда солнышко спрячется, уже более-менее подует ветерок, тогда этим заниматься можно. Сейчас днем все-таки размяться нужно, потому что обеденный перерыв настал, вы долго сидели, особенно после выходных, организм совершенно не хочет слушаться нас. Поэтому, друзья, побольше водички нужно пить в этот жаркий период, чтобы все органы вас благодарили, чтобы они могли выполнять свои функции. Ну а прямо сейчас сделайте в своем офисе небольшую разминку, которую предлагает наш тренер, и тогда вторую половину дня вам будет провести намного легче. Я өте орынды айттың, себебі осы бір қазір ауарайы кезінде далаға шығуға мүмкіндік болмай тұрғанда, осы бір ыстық күнде жаттығуды далаға шығып жасай алмай тұрғанда, құрметті көрермендер, сіздер үшін кереметтей мүмкіндік үйде отырып-ақ салқын жерде әріптестеріміз дайындаған айдарды қарай отыра жұлдызбен жаттығу дейтін кереметтей айдарымыз сіздердің назарларыңызға қазір ұсынылатын болады. Соны қарап үйде жаттығуларыңызды жасап бір орында отырып жақсы бір дене қыздырып немесе өздеріңіздің физикалық тұрғыда дайындықтарыңызды одан сайын күшейтуге жақсы бір мүмкіндік тумақ, барлығы да сіздер үшін дегіміз келеді, сондықтан да назарларыңыз экранда болсын. Сәлем, достар, менің есімім Меруер, Қазспорт телеарнасында жұлдызбен жаттығу бағдарламасы. Бүгінгі менің қонағым халықаралық дәрежедегі спорт шебері Дархан Баяхметов. Сәлем. Саламатсыздар ма. Дархан, егер спортшы болмасаңыз, қандай мамандық иегері атанар едіңіз? Бізде ауылда осы спорт болды. Грек-рим күресі және шаңғы, және де бокс. Туған ағам жастар арасында әлем чемпионы, Азия чемпионы, сол ағамыздың артынан күреске бардым. Кішкентай кезімізден әкеміз күреске баулып, күреске барындар, қатысындар, ертең үлкен спортшы болмасандар да өз-өздеріне жауап бересіңдер деп сөйтіп спортқа берді. Және спорттан бөлек, егер спортшы болмаған жағдайда медицина саласына өзімді жақын санаймын. Және туған апайым және қарындасым бәрі медицина саласына, ойлаймын, егер де мен де спортқа бармаған жағдайда медицина саласына хирург ба, сондай бірдеңеге кетуші едім. Керемет. Тағы бір қонағым, Азияның күміс жүлдегері Әсет Әділов. Спорт жалпы өміріңізге қалай әсер етті? Ең басы жақсы әдеттер қалады. Біріншіден дұрыс тамақтанып, әрдайым енді күнде болмаса да күн аратпай жаттығуыңды істеп тұрасың. Одан бөлек енді біз кішкентай кезімізде Қажымұқан айтпас спорт интернатын бітірдік. Соның ішінде енді 14 вид спорты бар, спорт түрлері бар, соның арқасында біз өте жолдастарымыз да өте көпті. Сондай бір жақсы әсерлері бар спорттың. Керемет. Біздің бағдарламаның ережесі бойынша әрбір қонақ бізге жаттығу көрсету керек. Сізден бастайық. Күрес түрі болғаннан кейін бізде бүкіл дененің мүшесі жұмыс істейді, сол үшін аяқтың разминкасын көрсетейін. Керемет, онда болса бастайық. Дізені 5 рет ішке, біз 5 рет сыртқа айландырып бастаймыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. И және де сыртқа қарай. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Және де аяқты бірге қойып, осылай дізені енді бірге қойып айландырамыз. 1-еу, 3-3-тен. Бір жаққа. Бір жаққа 3-тен. 2-еу, 3-еу. Енді екінші жаққа. 1-еу, 2-еу, 3-еу.
Дархан Мырза, жаттығуыңызға үлкен-үлкен рахмет. Сіздің жаттығуыңыз баған өте ұнады. Ал енді Әсет Мырзаға кезек берейік. Ал мен жаттығуым енді тобықтарымызден, буындарымызды қыздырудан бастаймыз. Керемет, бастайып. Бұны осылай 2-3 рет қайталап, бір оң жағыңызды, сол жағыңызды өсіп істейсеңіз, буындарыңыз жақсы қыздырылады. 1, 2, 3, 1, 2, 3. И сол жақтарымызды сыртқа қарай 1, 2, 3, и ішке қарай 1, 2, 3. Бүгін біз икемділікке арналған жаттығуларды орындадық. Және мен бүгінгі қонақтарыма үлкен алғыс айтқым келіп отыр. Дархан Мырза және Әсет Мырза. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Қадірменді көрермендер, өздеріңіз көргенде кереметте Айдарға кезекті берген болатынбыз. Осындай тәні саудың жаны сау дейді. Сондықтан да осы бір тәндеріңіздің саулығын қамтамасыз етіп, жақсы бір көңіл күйде, жақсы бір әсер алып, бізбен бірге отырсаңыздар, ол әрине жақсы бір бізге де, сізге де жақсы мүмкіндік болмақ. Бүгін мінекей эфирдің қонақтарына жақсы бір өзінің ерлік істерімен келген жандар да бар екен. Сондықтан да көп күттірмей сол кісілермен тілдесіп, дидарласып қайтқанға. Ты знаешь, вот начало новой недели, да? Наш эфир, наши упражнения. Вот такая, кажется, суматоха в голове, да? Как со всем этим справиться? Иногда вот сама себя ловлю на мысли. Вот понедельник, да? Мне кажется, зритель включает иногда наш канал и думает, что они говорят? Какая разминка? С утра пораньше. Еще и в такую жару. Ну, наверное, я переключу канал. И там, наверное, посмотрю что-то другое, да? Просто послушаю какую-то спокойную музыку. Но на самом деле, друзья, когда мы говорим о чем-то, мы имеем благую миссию на это. Потому что кто, если не мы, будем вас мотивировать? Вот как в школе учитель, да? Вот не всегда же хочется делать там какие-то уроки, домашние задания, хочется там где-то погулять, побегать. Но надо, мы же понимаем, что это принесет потом пользу, да? И вот такого наставника во взрослой жизни часто не хватает нам очень сильно. Вот поэтому, друзья, мы, Рахат, я, кто у нас там есть, Диас, Жанара, да? Лица меняются, но вот эта миссия, она здесь остается. И в понедельник, и в пятницу вечером, когда мы говорим вам о том, что важно сделать зарядку, важно послушать тот посыл, который говорят нам гости, которые появляются каждый раз в этой студии, которые говорят те вещи, которые окружают нас, те темы, которые являются актуальными, насущными, волнующими. Иногда они развлекают нас, иногда они затрагивают серьезные темы, да? Иногда наши зрители несут ту самую повестку. Вот чего Марья Васильевна стоит, да? Иногда, казалось бы, ну какое-нибудь легкое стихотворение, а вот как вот привяжет, да? Расскажет, какой сегодня день, дозвонится, там поздравит, передаст приветы пол области. И ты представляешь, насколько зрители начинают радоваться. Даже мы во время вот этого небольшого сейчас включения, да, физразминки, успели передать вам приветы в Инстаграме, потому что понимаем, понедельник, утро, заработались, где-то забыли нас, возможно, включить. В Инстаграме сейчас наш подписчик так вот листает ленту, видит, о, эфир начался. Значит, что? Надо быстрее включаться, присоединяться, звонить, писать, опять же, на номер WhatsApp, пока мы еще не открыли ни одно сообщение сегодня. Расстроились, однако, от этого факта, да, и хочется, чтобы это как можно скорее изменилось. Много праздников сегодня есть, международных, неофициальных, да и вы сами можете его придумать. Главное, то самое настроение, которое вы несете вот, в общественность, да, людям, тот самый позитив, который не купишь ни за какие деньги, но можете приобрести в нашей передаче всего лишь однажды, включив кнопку на своем телевизоре. Құрметті көрермендер, сіздер үшін ең жақсы деген, ең таңдаулы деген шығармаларды, айдарларды, әндерді сіздерге сынуға әрдайым біз дайынбыз дегіміз келеді. Осы бір айтылған сөздердің барлығы сіздердің игіліктеріңіз үшін, сіздерге жақсы бір пайдалы әрекеттер болса, пайдалы істер болатын болса, сіздерге айтатын бір кеңесіміз болатын болса да, оның барлығы сіздердің денсаулықтарыңыз үшін, жағдайларыңыз үшін, жақсы бір өмірге деген талпыныстарыңыз үшін жасалып жатқан дүние. Сондықтан да қадірменді көрермендер,
сіздерге әрдайым айтудан жалықпаймыз, сіздерге әрдайым өз денсаулықтарыңызды күтініңіздер деп, немесе жақсы бір көңіл күй сыйлаудан, ән көңілдің ажары деді, осы көңілдеріңізді ажарландыруға әрдайым дайынбыз. Сондықтан да қадірменді көрермендер, барлығы да сіздер үшін біз осы алдағы осы бір болып жатқан бір жарым сағат уақытты толықтай сіздерге арнаудамыз. Сіздердің жазатын, хабарласатын әрбір хабарламаларыңыз, қоңырауларыңыз біздің де жанымызды жадыратыны сөзсіз-ақ. Ну и сегодня в нашей студии будет много гостей, да, потому нельзя терять вот эти драгоценные минуты. Хочется с вами поговорить, для этого нам нужен открытый диалог. Звоните, рада вас слышать ровно до 13:30, пока не закончится наш эфир. Ну а вместе с тем, я думаю, что мы пока начнем потихонечку приглашать гостей в нашу студию, чтобы успеть познакомить вас с каждым из них полноценно, всесторонне, ну и, конечно, донести ту самую интересную информацию, с которой они пожаловали в нашу студию. Я қадірменді көрермендер, бірер минуттан кейін бағдарлама қонағыда өзінің лайықты біздің орнын табатын болады. Біздің бағдарламамыздың төрінен, сондықтан да арнамыздан алыстамай бізбен бірге болыңыздар.
Я қадырменді көрермендер, мінекей әне-мене дегенше біздің бағдарламамызға келіп түскен хабарламау да бар екен, құттықтау легі бар екен, оқуға рұқсат етіңіздер. Бүгін 5-ші маусым Сабырқызы Ермек Абысынымның 61 жас мүшел жас туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Зор денсаулық тілейміз, отбасына амандық, балаларын немерелерінің ортасында аман-есен ауырмай жүре беруіне тілектеспіз. Тілек білдірушілері, қайын-інілері Айбат Айдос, келіндері Бақытгүл Эльмира деген екен. Қостанай телеарнасы атынан құттықтаймыз. Құрметті Ермек ханым, сізді шын жүректен келіп жеткен туған күніңізбен, думан күніңізбен құттықтаймыз. Осы бір жүрек жарды ізгі ниеттерге бізде Қостанай телеарнасы атынан тобылтынсы бағдарламасының ұжымы атынан қосылып, бар жақсылықты, барша игі істерді, жақындарыңыздың амандығын, ең бастысы өзіңіздің амандығын тілейміз. Туған күніңіз құтты болсын. Не успела я озвучить тот факт, что у нас нет, да, ни одного поздравления на WhatsApp, как тут же оно образовалось и украсило собой нашу программу сегодняшнюю. А потому я так начинаю подозревать, что есть какие-то у нас с тобой магические силы, влияния и воздействия на аудиторию, потому что вот всего одно слово способно кому-то сделать такой приятный, да, подарок, сюрприз в прямом эфире телеканала, да, это не каждый такое получает, да, и потому очень ценно и душевно, поэтому, друзья, озвучу-ка я другой момент, что не было у нас еще звонка сегодня, стихи никто не прочитал, да, и не поздравил с днем рождения, вот именно своим красивым голосом в прямом эфире по телефону, может быть, и эти слова прямо сейчас произведут то самое волшебное действие, и у нас будет уже поздравление не только на WhatsApp, но и в прямом эфире. Я, құрметті көрермендер, осындай хабарламаларыңыз, жылы лебіздеріңіз, тілектеріңіз, біздің де жанымызды жадыраттары сөзсіз ақ сіздердің бар екендеріңізді сезіну, сіздердің бізге бейжай қарамайтындарыңызды, бізге жазатын тілектеріңізді, хабарласатын қоңырауларыңыздың барлығы, біз барлығын білеміз, сеземіз, сондықтан да сіздердің бар болғандарыңызға рахмет дегіміз келеді. Сіздер аман болсаңыздар, біздің де еңбегіміздің жанғанын деп білеміз. Ну и наступает тот момент, когда в нашей студии должны появиться гости. Совсем несколько минут буквально, да, отделяют нас от этого момента. Не пропустите вы его, а пока хорошая музыка ожидает каждого из вас. Я, қадырменді көрермендер, келесі кезекте әсем әнге береміз. Содан кейін бүгінгі бағдарламаның қонақтары да осы жерге келетін болады. Арнамыздан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар. Тыңдаңыздар, құрметті жолаушылар. Бірінші жолға номер 9-ші Алматыдан Астанаға қатынайтын жүйрік пойызының вагондар тұрағы қойылды. Шүкіріп олда жеткен Ентігі бірге біз, екеуіміз Танысып табысқан бұз Әйтеуір ауылға бір жеттеріміз Бақталды қауышқан қыз Жүрдек пойыз кетті, саған қолым жетті Өкінбеймін мүлде, мұндай болмас күн Пойыз кетті, саған қолым жетті Өкінбеймін мүлде, мұндай болмас күнге Байқалмай уақытым, сырғи бердің ау Қасымда сұлу барда Сүйсініп сені сүйгім келді шіркін Құшақта жылу барда Махаббат тербесе бір екеуміз Тербедік темір жолды Асықпай елге біз бір жеттерміз Сермедік бірге қолды Жүрдек пойыз кетті Саған қолым жетті Өкінбеймін мүлде
құрметті жолаушылар, Алматы Астана бағытымен жүретін 9-шы пойыздың жүруіне 5 минут қалды. Жолаушыларды вагондағы өз орындарын алуын сұраймыз. Жүрдек пойыз кетті, саған қолым жетті. Өкінбеймін мүлде, мұндай болмас күнде. Жүрдек пойыз кетті, саған қолым жетті. Өкінбеймін мүлде, мұндай болмас күнде. Құрметті көрермендер, бүгін мінекей бағдарламамыздың бірінші легінің қонағы да бүгінгі біздің эфиріміздің төрінен орын алуда. Тарихтағы мінекей, тарихтағы әрбір оқиға осы бір тарих беттеріне жазылып қалады, және де ол әрдайым есте сақталады деген секілді осындай бір ниетпен эфирімізге келіп отырған Қайырбеков Бақтияр, 6697 әскери бөлімінің аға лейтенанты, 2016 жылы болған Ақтөбедегі болған лаңкестік оқиғаның қатысушысы, сол жерде қызмет еткен әскери қызметкер десек болады. Қош келдіңіз. Добро пожаловать в нашу студию. Здравствуйте. Вот у каждого из нас определенным днем в году есть свои какие-то ассоциации личные, да? То, что врезается в память, там, в каком-нибудь году то-то произошло, и оно вот нас держит и как-то сохраняется в какой-то той библиотеке, да, нашей памяти навсегда. Вот расскажите, пожалуйста, если мы говорим про 5 июня, что для вас этот день и какие ассоциации сразу всплывают в голове? Конечно, 5 июня я вспоминаю как... Как получается, у меня второй день рождения. Получается, проходил срочную службу в городе Ахтубе. Там, получается, служил родине долго давал. И 5 июня, как получается, для меня особенным днем. Тогда я совершал было нападение на воинскую часть. И остался, получается, жив благодаря этому дню, что потратил. Как для меня это. Второй день рождения, получается. Ал енді осы ланкестік шабуылды, ең алдымен болған кезде енді сіздер әскери қызметте жүрдіңіздер, осы 18 жасар бозбала, я? Бозбала кездеріңізде, ол кезде оның солын ажырата алмаған, қазір енді мінекей шен тауып, кішекпен кейіп жүрсіздер, оның өзі қазіргі жағдайға үйрендіңіздер. Сол кездері болған әсерді айтып бере аласыз ба? Қандай әсер болды жалпы? Не сезіндіңіздер сол кезде? Әрине, 5-ші маусым күні 2016 жылы Ақтөбе қаласындағы 6655 әскери бөліміне шабуыл жасалынады. Олардың мақсаттары лаңкестік бұйымның қару-жарақ қоймасын тонап, ары қарай өздерінің әрекеттерін жасамақшы болған зұлым. Және де сол күні 5-ші маусым күні мен өзімнің борышын атқарып жаттым қарауылды сақшы ретінде. И сақшы кезінде тұрған поста, бір кезін бір мәзетте дауыста естілет, пистолеттің дауысы, одан кейін сайға дейді оружия, охотничий оружия. Сон дауыста естілет, одан кейін қарау бөлімен зандым, не болып жатқан. Сигнал түсті нападение на воинскую часть. Әскери бөлімге шалбы салды деген. И одан кейін өзім 18 жаста болғаннан өзі түсінбедім, конечно. Ва жексенбі күні тапа-тал түсте сағат 14:40-та Ақтөбе сағаты бойынша өзімді как оқу жаттығу деп сендім. Оқу жаттығу ретінде. Одан кейін бір кетті 5 минуттен өткесін уже біздің уже автоматында дауыстар естілді. Ол как уже шын серьез ретінде былай басталды уже. Ары қарай мен жаққа қарай 6 адам келген қаруланған лаңкестер қаруланған өздерінің тоже как айтсам беттері оралған сақал жіберген былай уже сразу білдім біздікі емес екенін біздің адам емес өйткені былай жүрмейді
олар мені көре сала, маған қарай оқшаударды. Получается, екі адам. Сол жақтан, төрт адам, он жақтан, алты адам. Мен оларды бастан тоже атпадым өзім. Что убедился до конца, что не наш это. Ары қарай уже маған екі рет оқшаударғасын. Өзімді мемлекеттік борышым, мемлекеттік борышымда жазылған. Өзімнің бекетімді қорғау. Соның қарауылдық қызмет бойынша өзімнің қарауылдық міндетімді атқардым. Сол кезде бір лаңкестік атыс барысында бір лаңкестік көзін жойдым. Ары қарай бес адам қаруланған жан жаққа қашып, әскери бөліміне қашып кетті. Жалпы саны 17 адам әскери бөлімге шабуыл жасады. Соның бір адам қаза тапты, бір адамы жарақат алды. Қалғаны 15 адамы тарап кеткен жаққа қашып. Сөйте атыс барысында біздің үш жауынгер қаза тапты. Біздің Досыпбол Сапар, Қатардағы жауынгер сержант Калиев, және де майор Майлыбаев үш осы күні қаза тапты. Олар өзінің міндетін адал атқарды. Көзі тірісі барысында өздерінің жақсы өздерінің алғаттар шам болатын. Әрине бұл адамға ату оңай емес, қорқыныш болды. Қорқыныш кезінде қалай атсам сотталып кетем ба деген сияқты тоже ойлар болды. Міндетті орындағасын ары қарай баспен көтеру керек. Ал енді осы кез сізге қалай әсер етті болашақта? Осы кезден кейін өміріңіз күрт өзгерді ме, немесе бір психологиялық тұрғыдан қандай да бір әсер алдыңыз ба? Психолог тұрғыдан бұлай әсер алған жоқым, потому что білдім өзім дұрыс міндетімді атқарғанымды. Бұл мамандық таңдаған себебім просто менің рота командирім капитан Премжанов осы Алтыұлан әскери бөліміне, әскери институтына түсіргені және де өзінің совет дейді ғой, кеңесі беріп осы тыл мамандығы қызметіне атқарып жатырмын. Осы оқу бітірдім Петропавл қаласындағы. Қазіргі кезінде 66-шы әскери бөлімінде жанар жағар қызметінің бастығы болып үш жыл қызмет атқарып жатырмын. Ал енді осы әскери қызмет абыройлы міндет деп жатамыз, осы шеннің жауапкершілігі қандай, немесе бір көтеретін жүгі ауыр ма? Әрине қазіргі әскери қызметте қазір бәрі оңай емес. Материалды тұрғыда бәрі жауапты. Және жауапты тұрған кезде өзі ештеңе болмайды сансыз түрде. Бәрі де заңмен бірге. Марапат алған кезде 2016 жылы әскери институтты курсант кезінде тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолынан Айбын орденін үшінші дәрежелі марапаттандым. Сол кісіге үлкен алғыс білдіремін. Осы мақтан осы көріп, және де марапат беріп отырғаны рахмет айтамын. Яғни еңбек ескеріліп, осы бір жасалған ерлігіңіз өзінің лайықты түрде нәтижесін алды десек болады, мадағын мадақтаманы. Ал енді мына жерде көріп отырмыз, төсбелгілер тағылып отыр екен. Мінекей Айбын ордені. Сосын тағы екеуі қандай жетістіктер бар? Олар 25 орта жылдық ұлттығын ұлттық мерейтой дейді ғой, юбилей медальдары. Осы 2023-те 30 жыл болды. Соған орай марапат алдым бар. Яғни осы бір жасап жатқан еңбектеріңіз, жасап жатқан іс-әрекеттеріңіз осындай бір ордендермен бағаланып жатса, ол әрине өздеріңізге де жұмыстарыңызға серпіліс беретіні анық, иә? Әрине. Ал енді осы әскери қызмет, жастар көбінесе ойлайды, осы әскери қызмет қиын, немесе жүре алмаймын ау, осы бір қиын болады ау деген секілді. Қиыншылықтарымен өзінің қызықтарын айтып бере аласыз ба? Қазіргізде әскери қызметтен қашқан себебі өткені бір жыл ұзақ деп санайды. Бір жыл деген, бұлай арасан, бір қыз, бір жас тез өтіп кетеді.
қазіргі кезде әскери бөлімдерде мерзімді әскери өту ол қазірде оңай. Бізде қалдаға шат, патрульдік ақыраны, бақтурлы бекетте талады. Қостан қаласы бойынша бізде 32 маршрут. 38 маршрутта қызмет қарады. Ол бізде бұлай қарасам, мен өзім оңай емес бұлай. Қызмет ету күн ыстықта, күн суықта қызмет ету. Дегенмен, өзінің борышын орындау әр азаматтың несі? Міндеттері. Әркім өзінің борышын өтеу керек. Негізінде ертең балалы болады, негізі балалары сұрайды, әскери қызмет неге орындамаған деген дос. Тоже. Ұят болмау үшін тоже орындау керек, байға қарасаң. Ал енді осы әскерге барып келу міндет. Ал одан әрі қарай әскери болу, ол адамның өзіне байланысты. Ал сол әскери болу үшін қандай қасиеттер керек адамның бойына? Әскери жұмысты орындау үшін өзінің уже целенаправленно дейді ғой. Бағытталған. Иә, бағытталған ойланып, уже өзінің істей алам деген жұмыста уже жұмыс істеу керек, өйткені ертең келіп көп адамдар істей алмай кетіп жатыр, өйткені ол өзінің қалай айтсам болады, қиыншылықтарымен төтеп бере алмай жатыр кейбіреуі. Негізінде ол адамның ішкі, мысалы былай айтқанда, ішкі бағытына өзінің өмірлік жолын таңдағандағы дұрыс қате таңдау деп ойламайсыз ба? Мысалы әскери болу мамандық емес, ол таңдау, өмірлік жолы. Егер солын түсінетін болса, адам өзі кез келген қиындықты шешуге болады. Мысалға өзінің таңдауы болатын болса, егер де сол бойынша ойыңыз қалай жалпы? Жаңағы кетіп әскерге келіп қызметті атқара алмай жатқан адамдардың кемшіліктері неде? Кемшіліктері дегенде өзінің дайындықтары төмен, мысалы дене шынықтыруы өзінің дайындалу керек, және де біздің жауынгер дайындығымыз, атыс, және де жүгіру, былай бәрі біздің дене шынықтыруға байланысты, және моральдық психолог күйге байланысты. Тоже әрі күндегісі әр адам психолог тұрғыда әртүрлі. Моральды негізі көтер алмайтын сөздер. Негізі айтып жатырсыз таңдау деп. Әркім былай қарағанда таңдай алады жолды. Негізі көбінесе бәрі кеңес береді, мысалы достары, ағасы, сол кеңес арқылы өздері таңдап осы жұмысқа түсіп жатыр кейбіреу адамдар. Яғни сол таңдауына қателескен жоқ? Қателескендер жоқ, иә. Әрі қарай өзінің сол өмірлік жолын әскери саламен байланыстырып, бүгінгі таңда осы елдің абыройын қорғап, елдің тыныштығын күзетіп жүрген жандар бүгінгі көз алдымызда, мына сіздердің көз алдарыңызда болып жатыр, иә. Ал енді осы көріп отырған көрермендерге ізгі лебізіңізді, тілегіңізді жолдасаңыз болады. Осы бір болған оқиға енді қайталанбай қойсын, алдағы уақытта еліміз тыныш болсын. Енді өзіңіздің бір жүрек жарды сөздеріңізді, кеңестеріңізді айтсаңыз, болашақта осы бір жас буындар шен тағып шекпен кием дейтін жас буындарға бір айтар ақыл кеңесіңіз болса, екінші камера сіздің құзырыңызда. Мархабат. Сіздерге мысалы Қазақстан Республикасының рәміздер күніне өткен мейрамын құттықтаймын, және де осы сіздерге денсаулық, әрқашанда бақыт, отбасыңыз бақыт, және де өзіңіздің табыс тілеймін. Енді сізге де ең алдымен осы бір денсаулық тілейміз, ең бастысы сосын алдағы уақытта да осы әскери қызметті ойдағыдай атқарып, арқалап, осы ауыр жүгі болса да арқалап жүргеніңізге ең алдымен алғыс айтамыз, және де алдағы уақытта табыс тілейміз. Сіздер бар кезде біздің ел тыныштығын былай айтқанда уайымдамай ұйықтай беруге болады десек болады. Алдағы уақытта табыс тілейміз. Ал қадірменді көрермендер, олай болса біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Сіздер үшін дайындаған кереметтей сырлы сұхбаттарымыз әлі таусылар емес, сондықтан да бізбен бірге болыңыздар.
жүрегімнің әмірінен асалмадым әлі білем. Саябақта сырласып тұрдық біздер айлы түннің жарығымен. Саябақта сырласып тұрдық біздер айлы түннің жарығымен. Жанарыңды жұмдым, құпияңды білдім, мендік жүрек сыймай кеудеме. Төмен қарап тұрдым, сәл жымиып күлдім, ғашық емес болсаң сен неге. Деген керемет түн, жалын ескен сенен оттым. Мен де үнсіз үндемей сен де жаным құшағыма ене кеттің. Мен де үнсіз үндемей сен де жаным құшағыма ене кеттің. Жанарыңды жұмдым, құпияңды білдім, мендік жүрек сыймай кеудеме. Төмен қарап тұрдым, сәл жымиып күлдім, ғашық емес болсаң сен неге. Жүрек сыймай кеудеме. Төмен қарап тұрдым, сәл жымиып күлдім, ғашық емес болсаң сен неге. Ғашық емес болсаң сен неге. Я қадірменді көрермендер, бүгін мінекей бағдарламамыз өте бір қызықты ақпараттарға сіздер үшін осы бір тарихқа көз жүгіртіп, мысалы мінекей бірінші бағдарламамызды қонағы да оқиға бойынша енді ертеңгі күнге тарих боп қалатын жайттармен бөліскен болатын, ал екінші бағдарламамыздың легінің қонағы өткен тарихтың бүгінгі күнге әсері және де осы бір алаш зиялылары деп бастай берсек болады. Ендігі мінекей осы бір өткен кереметтей мемлекетаралық конференция ұйымдастырылған болатын, халықаралық конференцияның мүшесі, ұйымдастырушысы Алмасбек Әбдісадық мырза, қош келдіңіз эфир төріне. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Шүкір, жақсы. Ал енді осы халықаралық конференция ұйымдастырылды алаш қайраткерлері жайында. Сол туралы айта кетсеңіз. Иә, алаш қайраткері Сейд Азым Қадырбай жайында туралы соның құрметіне арналған Қостанай өңірлік университетінде 26 мамыр күні алаш ардақтысы атты конференция өткізілді. Бұл конференция 31 мамырдағы дәстүрлі түрде аталып өтетін қуғын сүргін құрбандарының еске алу күніне орай тоқайластырып, соған орайластырып жасалынды. Сейд Азым Қадырбай бұл біздің жерлесіміз. Қостанай облысы Сарықопа облысында дүниеге келген, қазіргі географиялық атауымен айтатын болсақ, Қостанай облысы Жангелдин ауданы Қызбел деген жерде дүниеге келген. Бұл Міржақып Дулаттың ауылы. Екеуі бір ауылдан дүниеге келген, өздері бір-біріне туыс жақын кісілер болып саналады. Бұл бір жерден бір басын ашып айтып кету керек, бұл конференция ең бірінші рет, алғашқы рет Сейд Азым Қадырбайға арналып отыр. Қостанай жерінде бұл уақытқа дейін Сейд Азым Қадырбайды біреу білсе біреу білмейді,
енді Сейдәзім Қадырбайды, енді қосына жұртшылығы біршама таниды ғой деп, өзіміз ойлаймыз осы конференцияның жұмысына байланысты. Конференцияны Қостанай өңірлік университетімен ана Астанадағы Бөкейханов атындағы ғылыми зерттеу институты бірлесіп ұйымдастырды. Қыр баласы қоғамдық қоры деген ұйымда осыған атсалысты. Ал негізгі қаражатты көтерген оның ұрпақтары. Бүкіл қаражат ұрпақтарына шықты. Мемлекет бюджет бір тиын бұл неге ақша қосқан жоқ, қаражат қосқан жоқ. Және бұны айтып кетуіміз керек, бұл ерекше жағдай, бұл Қазақстанның тарихында 32-31 жылға кетіп баратамыз ба, тәуелсіздігіміздің 31 жылдығында. Меніңше бұл алғашқы рет осындай болып жатқан құбылыс секілді. Бірақ алғашқы дегенде бұл алғашқы емес. 2019 жылы Қостанай өңірлік университетінде Мырзағазы Есполовқа арналған конференция болған. Онда ұрпақтар өткізді. Бірақ ұрпақтар өткізгенде Мырзағазы Есполовтан ұрпақ қалмаған. Тікелей барлығы репрессияға ұшырап кеткен, аман қалған балалар детдомда өсі, біреу соғыста қайтқан, бірі кейінірек қайтты, біреу жоғалып алып кетті, үш бала қалған, бірақ ағайындары көтеріп, сол жұрт, сол ес болып шыққан орта көтеріп, осы нені өткізген болады. Ал бұл жолы Сейдәзім Қадырбайдың Сейдахмет деген інісіне тарайтын ұрпақ өткізген. Бұл ұрпаққа үлкен рахмет айту керек, себебі олар әкелі ұрпақтық парызын борышын өтеді деп айтуға болады. Себебі Сейдәзім түрмеге түскенде, Воронежге жер аударылған, 29 жылы ұсталғанда Воронежге жер аударылады. Сол кезде ол өзінің туыстарына айтқан қашыңдар деп, енді сендерге келеді деп кезек. Сондықтан туыстары қашып, басқа фамилия алып, Омар деген фамилия алып, Жезқазған жағына кеткен. Сол жерден өсіп өніп, қазір негізгі тұратын жерлері Жезқазған және Қарағанды қалаларында тұрады. Мінекей сол ұрпақтар келіп, өзінің атасының туған жерінде келіп, осында үлкен конференция өткізді. Конференцияға көптеген олар үлкен дайындықпен келген екен. Конференцияның алдында олар Воронежге, бұрында Воронежге барып, қайтыс болған жеріне барып тау өткен, бірақ осы жыл тағы да барып, архивте жұмыс жасап, жаңа материалдар тауып, жаңағы Қайрат деген жаңағы туысы соны ұйымдастырған Қайрат Алмас деген жігіттер солардың өздерінің балаларын апарып сол жерге зиярат еткізіп атасының басына осындай не жасап келген. Ал енді конференцияға келгенде олар көптеген кітаптар шығарып алып келді. Балаларға арналған да кітаптар бар және алаштанушы ғалымдарға арналған да кітаптар бар. Мінекей осындай жағдайда не өтті конференция. Міне осы орайда бір еріксіз Төле бидің айтқан есімеге түсіп отыр. Бір қайтқан кісіні мәйітті қайтқан кезде біреуден сұратқан екен, мынау қайтқан кісі тірі ме өлі ме деген кезде. Сол кезде қария, бір ақылды қария, жерленген адамды мысалы көміп жатқан ұрпағы айтқан екен, өй мынаның несі тірі ме өлі ме деген несі, бұл қалай сұрап жатыр деген кезде, сонда бір қария айтқан екен, тірі. Өлген мәйіт тірі деген екен. Ол тірісі осы артында ұрпағы бар, ізін жалғар адамдары бар, еске алатын жан бар деген екен. Ал осы жасаған ұрпақтардың жасаған қасиеті, осы бір жасаған әрекеті, ол да бір осы Сейдәзім Қадырбайдың бүгінгі таңдағы жасаған еңбегі бізге де келіп жатқандығы, ұрпақтармен бірге әрдайым есте қалғандығы айқын дәлел. Иә, осындай қаншама кітаптар жазып, оны сақтап қалудың өзі бір үлкен бір еңбекті талап етеді. Сондықтан да осындай ұрпақтары бар. Дұрыс айтасыз, иә. Жалпы жалғас деген мәселені айтып отырсыз ғой, жалғас деген бұл өмірдің философиясы ғой. Өмір, мына өмірде жалғас болмаса, бұл өмірдің ешбір құны жоқ. Сондықтан адам ұрпағымен жалғасады дейді, адам ұрпағымен мың жасайды дейді, жаңағы Лұқпан хакімнің айтатын сөзі бар ғой, адам ұрпағымен мың жасайды деп. Сол ұрпағы қалған Сейдәзімнің, сол ұрпағы осы нені қайта жаңғыртып жатыр атасының есімін. Әрине бұл Сейдәзім Қадырбайды бұл жаңғыртуға тұратындай тұлға, өйткені бұл қазақтың алғашқы заңгерлерінің бірі. Иә, бұл заңгер қазақтың алғашқы кодекстерін жазған, мысалы гражданский кодекс дейді, қазақ бәріміз білеміз ғой гражданский. Ал бұл қазір азаматтық кодекс деп жүр, ал бұлар ақы кодекс деп атаған, ақы заңы. Неге? Себебі жаңа қылмыстық іс-әрекет бөлек, азаматтық іс-әрекет бөлек. Азаматтық іс-әрекетте ақы төленеді. Ақымен шешілетін мәселе.
Я мысалы, она білесі қой жаңағы бір шығын келтірсе, ақы төленеді. Ал енді бір кісі өлтір қойсан, ол әрине қылмыс. Сондықтан мынау біздің қазіргі гражданский кодекс деп жүргеніміз орысшаның тура аудармасы. Ал енді қазақша аудармасы оның мына кісілер бастап кеткен сондай нәрселерді ақы заңы. Бірде біреуге бір нәрсе сөз айтпас бұрын ойланып қою керек. Егер қазір бір жаман сөз айтып қалып, мен оған ақы төлеп жүрмесем екен деген моральдық шығын деген секілді. Сондай ақы заңын жаңа қабылдауға жазған. Бұлар және заңды жазған кезде, қазір біз айтамыз ғой, ойбай заң деген жазу қиын, заңның термині қиын деп. Бұлар сол заң терминдерін жасап кеткен, ешқандай қиындығы да жоқ, бәрі қазақ тілінде, мына тіптен араб тілдерінде көп араластырмауға тырысқан. Қазақ тілінде заң терминдерін жасаған. Сондықтан қазіргі біздің кейбір кезде сот орындары айтып жатады, кейбір нелеріміз зерттеушілер айтып жатады, мынау заң терминдерінде өте көп қиындықтарды көп деп. Ол қиындықтар көп себебі кезінде осы кітаптарды, ол кісілердің жазған еңбектерін біз білмегенбіз. Қалып қойған ол репрессия құрбаны болып, сондықтан біздің осы мәселеге біз ерекше көңіл бөлуімізге айтуымыз керек бұның заң терминдерін жасаған еңбегіне. Және өзі бір қызық айту керек, бұл кісі заң білімі алмаған, заңгерлік. Бұл кісінің алған білімі мұғалімдер мектебі. Орынбордағы мұғалімдер мектебі, ол мектепті бітіргеннен кейін бұл кісіні Орынбор облыстық округтық сот деген бар, сол соттың аудармашысы қалған. Сол біраз жылдар аудармашы болып қызмет жасаған, кейін сол соттың хатшысы болған. Ал енді 1917 жылғы дүрбелеңген кезде, революция келген кезде, бір емес екі революция болды ғой. Бір жуазиялық революция дейміз, баяғы сөзбен айтсақ, екіншісі жаңа социалистік революция дейміз. Бұлай режимдердің ауысқан кезі ғой, монархиялық режим, демократиялық режим ауыстыру мәселелері болды. Осы кезеңдерде Сейдәзім Қадырбай, қазақ Орынборда екі съез өткен. Бірінші қазақ съезі, екінші жалпы қазақ съезі. Бірінші қазақ съезі шілдеде өткен, шілде айында, екінші қазақ съезі желтоқсан айында өткен. Сол желтоқсан айында өткен екінші қазақ съезінде бұл хатшы болады тағы. Съезінің хатшысы. Ал екінші жалпы қазақ съезінде 12 декабрь күні алаш автономиясы жарияланған болатын. Сонда Сейдәзім Қадырбай алаш автономиясының жарияланғандығына бірден бір қатысқан кісілердің бірі, оның жаңағы заң тұрғыдан жариялау ол жаңағы үлгісі болады ғой. Жаңағы біз тәуелсіздіктің несін жарияладық қой, жаңағы тәуелсіздігімізді. Сонда бір декларация секілді жаңағы бір заңдық күші бар құжат қабылданады. Сол құжатқа бұл кісінің қолтаңбасы қалды деп айтуға болады. Яғни осы қазақтың алаш автономиясының заңында, мысалы, мінекей азаматтық кодекс деп жатамыз. Азаматтық кодекс. Тура аудармасында мінекей ақы заңы деп. Осыған өзінің бір септігін тигізген, өзі жазған, иә, осы бір ақы заңы. Аударған, орысшадан аударылған, енді Ресей империясының кезінде көп заңдары болды ғой енді. Соны кеңес үкіметі тұсында сол заңдарды жаңа режимге, большевиктік режимге байланысты жаңа өзгертулер басталған. Қазақ ССР құрылды 1920 жылы. Сол кезде осы кісі сол термин заңдарды аударуға өзі көп күш салған кісі, заң терминдерін қалыптастыруға көп күш салған кісі. Және өзі заң пәнінен сабақта берген. Сондықтан бұл кісіні мықты заңгерлердің бірі деп айтуға болады. Алғашқы заңгерлердің, қазақтың алғашқы заңгерлердің бірі. Ал енді осы конференцияға қайта оралатын болсақ, қай елдерден келді, жалпы ауқымығандай болды? Конференция, халқаралық конференция мәртебесінде болды. Бұл конференцияға Түркиядан үш ғалым келді, алаштанушы. Және Астана мен Алматыдан ғалымдар қатысты, белгілі алаштанушылар айталған Астанадан Сұлтанхан Аққұлұлы, Елдос Тоқтарбай, осы ұйымдастырушылардың бірі. Бұдан кейін Түркияны айтатын болсақ, Бирай ханым, Елдес ханым,
сонымен сыны Гүлжанат ханым деген. Гүлжанат енді қазақтың қызы, сол Түркияда, бірақ қызмет жасайды, сол жақта тұрмыс құрған, сол жақтың ғалым атанып жүрген алашаншыға қарындасымыз бар. Сол кісілер осы конференцияға жаңағы жақсы баяндамалар жазды. Және Нәрікбай университетінен бірнеше ғалымдар келді. Астанадағы олардың да баяндамалары өте тұжырымды шықты. Менің ойымша, мына біздің осы Қостанай өңіріндегі заң дайындаушы, заңгерлер дайындаушы мамандар сол кісілердің баяндамаларын бір жақсылап оқып шықса дұрыс болар еді. Себебі осы көп жерлерде оқу процесінде өзіміздің университет істейтін болғандықтан, жұмыс жасайтын болғандықтан, оқу процесінде осы қазақша заңдардың терминдерін қиын оқушыларға түсіндіру қиын деген, шәкірттерге түсіндіру қиын деген сөздер жүріп жатады. Соларды түсіндіру үшін өзің бірінші түсіндіруің керек жаңағы қазақтың сөзін. Ал енді тура аудармамен біздің өкінішке орай көп оқытушыларымыз тура аудармамен жұмыс жасайды. Орысша білім алған. Сосын қазір енді паритет деген нәрсе бар. Бұрын орыс группалары көбірек болса, қазір қазақ группалары басым болып бара жатыр. Енді бұрынғы орысша сабақ беріп жүргендер амалсыздан қазақ тілінде сабақ беруге мәжбүр болып жатыр. Сол кезде олар тура аудармамен жұмыс жасап жатыр. Ана орысша база бар. Соны қазақша платформаға аударғанда мына кісілердің еңбегін білмей қазаққа оны қазақ тілді носительді языка деген ұғым бар. Ол қазақ тілінде жеткізе алмасаңыз, ол берген біліміңіз дұрыс қабылданбауда әбден мүмкін. Енді осы не себепті Сейдазым Қадырбайға жасалған конференция және не себепті Түркия еліне келетін ғалымдар қызығушылық танытты осыған? Біріншіден Түркия елінің ғалымдардың келіп отқан себебі бұл кісінің жаңағы сол кісілердің ішінде екеуі тарихшы, біреуі тілші. Тілші ғалымдарда Сейдазым терминдері, заң саласындағы терминдері қызықтырады. Өйткені мынау Ататүрік республика құрған кезде Ататүрік көп араб сөздерін түрік сөздерге аударды ғой. Бірақ көп сөздер бәрібір қалып қойған, арабизм деген. Сосын европалықтар, ол әлгінгі дейін мәдениет деген культура дейді, түріктер, культура дейді. Культура деген ол Европа сөзі ғой. Сондай мәселелерде олар сол терминдерді қалай жасағаны қызығады. Ал енді қазақ пен түрік бір тілдес, туыстас тілдес біз ғой. Сондықтан біздер ұшақ деген сөзді мысалға түріктен алатсақ, түріктерде біздерден бір сөздер қарастырады деген секілді. Сондықтан біз түрік халықтарының байланысы деген мәселеде Сейдазым Қадырбаевтардың жасап кеткен еңбектері алдымыздан шығып жатыр. Және Түркия елі алаш қайраткерлеріне қатты қызығушылық танытады. Кезінде Байтұрсыновтың 150 жылдығы өткен кезде Түркия Ыстамбұлда, Анкарада ескерткіш, Ыстамбұлда конференция ұйымдастырған. Сол конференцияға өзіміз қатысып куәгер болғанбыз. Жалпы түркі жұрты, Түркиядағы түркі жұрты алаш қайраткерлерінің тарихына, алаш қайраткерлерінің қызметіне қатты қызығушылық танытып, түрлі кітаптар шығарып келді. Осы келгенде ол кісілер өздерінің жаңа кітаптарын алып келді Ахмет Байтұрсынов туралы. Мысалы Ахмет Байтұрсынов туралы Бирай ханымның кітабы және Гүлжанат ханымның кітабы осы конференциядан кейінгі ертеңгі күні осы жерде тұсауы кесілді. Сондықтан бұлардың қызығушылығы өте үлкен. Ал осы жерден заң тұрғыда сұрақ келеді. Не себепті несімен осы Түркия жұртын, түрік ғалымдарын қызықтырды? Жазған шығармаларын жақсы мінекей айтып жатырмыз. Терминдер. Бір. Екінші қайраткерлігі, ана қазақ алаш автономияны құрған кісілердің бірі ғой. Және алаш автономиясы құрған кезде бұл алаштың әскерін басқарған. Алаш автономиясы құрылған кезде жоқ жерден құрылған ғой алаш. 47-ші жылы Кенесары өлгеннен кейін, Кенесары хан өлгеннен кейін қазақ хандығы жойылды, мемлекет жойылды. Сол мемлекетті 70 жылдан кейін қайтадан алаш қайраткерлер қайтадан жандандырды. Сол кезде жоқ қой нәрсе, жоқ жерден орыстар айтып қояды орысшаны, снуля дейді ғой. Снуля жоқ жерден бастаған. Сол жоқ жерден бастағанда әскер жоқ. Заң жоқ, жұртта мемлекетсіздік сана жоқ. Бәрі жаңағы құлдық сана, жаңағы біреуді күтіп қалған, біреуден әмір күтіп қалған, біреуден не күтіп қалған, жаңағы инициативасы жоқ. Жұртты сол жандандыруға тырысқан алаш қарайды. Сол жағы қызықтырады түркиялық ғалымдарды. Қалай осы
азгана топ, өркөрдөй гана азгана топ, 6 миллион казакты жумулдура билди. Казыр неше миллионбуз? 19 миллионбуз ба? Я казыр Кудайга шүкүр окугандарыбыз көп кой. Ал сол кездеги аз гана өркөрдөй аз гана топ, сол 6 миллион казакты жана казыргидей калада бир жерде жыйналып отурган эмес, көчүп жүргөн казакты сол нерсеге жумулдура билгени Түркия жортушун өтө жалпы бул алемдеги феномендик кубулуш деп эсептейм. Давайте я тоже увлекусь в ваш интереснейший разговор. И очень ценно, когда гости приходят не только с интересной информацией, но еще и с какими-то вещественными доказательствами, что называется, в нашу студию. И, конечно, меня привлекают вот эти вот большие-большие страницы замечательной книги. Вот давайте зацепим наших зрителей какими-то удивительными фактами, которые могут скрываться только на этих страницах. Да, эта книга... Составитель этой книги – Елдес Токтарбай, молодой алашевед, ваши, как так сказано, сверстники. Он сейчас учится в докторантуре в Турции. Учился, кстати, он учился в Аркалыке, в пединституте. Сейчас последняя информация, что Аркалыку выделяются большие деньги, да, для восстановления города. Он учился в Аркалыском пединституте, потом следующий этап был магистратура в Евразийском университете, теперь докторантура в Турции. И он составил эту книжку, эту книгу, книга, это сборник трудов Сидазым Кадырбая. Сидазым Кадырбай был юристом, один из первых юристов нашей республики. И он разработал закон Гражданского кодекса Казахской ССР. Гражданский кодекс Казахской АССР. В то время Казахстан был автономной союзной республикой. И этот Гражданского кодекса он переводил не Азамат кодекса, а Ахы кодекса. Ну, Ахы это переводе означает, что оплачиваемый кодекс, закон, оплачиваемый. То есть, что значит, если человек совершил уголовное преступление, его наказывает. Тюрьма, ссылка и даже расстрел, да? А в Гражданском кодексе человек совершил поступок, да, который относится к Гражданскому кодексу, человек должен, виновный человек должен оплатить. Если он захватил чужое имущество, он должен вернуть, правильно? Вернуть и еще вести моральную доплату. Если кого-то оскорбил, он должен оплатить это реальными деньгами, правильно? Вот поэтому они назвали это закон Ахзанга. Не гражданский кодекс, не Азамат кодекса, а Ахзанга. Вот такие термины в этой работе Сидазым Кадырбая очень много. Даже некоторые юристы сейчас, вот конференция они выступали, это юристы, преподаватели университета имени Нарыкбаева, юридического университета. Они обратили внимание, что многие термины до сих пор у нас пользуются как калька с русского или европейского калька. А суть этого термина можно, ну, альтернативу можно было найти в казахских словах. Вот, и они приводят примеры у Сидазым Кадырбая терминов. Сидазым Кадырбай был, я хотел бы обратить внимание, что наши зрители обратили внимание, Сидазым Кадырбай не было у него юридического образования, у него было педагогическое образование. Он закончил Оренбургский учительский школу. Это Оренбургская учительская школа, это даже не среднее образование, это не полное среднее образование. Но благодаря своим талантам, умом, он после окончания школы начал работать переводчиком Оренбургского окружного суда.
И долго работал, лет 10 работал переводчиком, потом стал секретарем Оренбургского окружного суда. Я нашел интересный архивный материал. В 1914 году 5 неизвестных анонимщики писали жалобы на имя Байтурсунова и Дулатова, что они выпускают газету «Казах», вреднюю газету, агитируют «Казах» против власти выступать. И говорит в этом анонимном прощении, говорит, что их сторонником является Сидазм Кадырбаев, который работает переводчиком в окружном суде, и Балгымбаев, Абдуали Балгымбаев, который работает переводчиком областного управления. Эти люди, они пишут, прикрывают Байтурсунова и Дулатова и помогают с подпиской. И поэтому они пишут, анонимщики пишут, что их надо выгнать из Оренбурга. Газету надо закрыть, Мирзахов Дулатова и Байтурсунова выгнать из Оренбурга, а этих надо привлекать к административным наказаниям. Вот такой архивный материал у нас сохранился. Я этого даже писал статью. Это писал статью в журнале «Былые годы». Она называется «Газета «Казах» и ее оппоненты в казахском обществе». И на казахском языке написал статью «Атака газету «Казах» в годы Первой мировой войны». Это в 14-16 годах несколько раз хотели закрыть газету, но самое главное, что газету администрация хотела закрыть чужими руками. Вот эти анонимщики пишут прощение, ну, на имя жалобы прощение, в то время это синоним жалобы. И пишут оренбургскому губернатору, министру внутренних дел, министру юстиции. Почему министру юстиции? Потому что в этом письме говорится, что Байтурсунов агитирует, Дулатов агитирует, чтобы казахи не давали земли переселенцам. Я это комитет земледелия подчинялся Министерству юстиции. А почему Министерство внутренних дел? Потому что они поступают против власти, против царского режима. Вот таким образом они организовали такую комплексную атаку в газету «Казах». И здесь мы видим сторонников газеты «Казах» и Сидазм Кадырбаева. Это тоже, я считаю, немаловажная история биографии Сидазма Кадырбаева. Олай болса, осында кереметей сұхбатымызды сәл ғана бір үзіліске беретін боламыз. Қадірменді көрермендер, сәл ғана бір үзілістен кейін сіздермен қайта жолығатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Что происходило в истории мира и Казахстана 5 июня? Сегодня Дания поднимает государственный флаг, потому что в этой стране в этот день ежегодно отмечается государственный праздник – День Конституции. Начиная с 1972 года, все прогрессивное человечество отмечает 5 июня – Всемирный день охраны окружающей среды. Профессиональный праздник всех экологов, защитников природы и специалистов по охране природы. В Казахстане сегодня отмечают День эколога. В этот день в стране организуются различные информационно-просветительские мероприятия. События в мире и Казахстана. 1981 год. Ученые Американского центра по контролю заболеваний открыли впервые и описали вирус иммунодефицита человека. В 1938 году город Аулия-Ата был назван именем великого поэта Жамбыла Жабаева. Город Жамбыл – древний город, который в разные годы назывался Талас, Тарас, Аулия-Ата, был первым городом, названным именем казахского поэта. В 1997 году Жамбыл вернули древнее название Тарас.
В 2017 году в Астане появились новые источники альтернативной энергии. Самонаводящаяся система Smart Flower позволяет преобразовывать солнечные лучи в электроэнергию. Такая установка может значительно сократить нагрузку на столичные подстанции. В 2018 году в Актюбинской области были найдены останки воина эпохи гуннов и его коня с украшениями из желтого металла. Ценная находка была сделана в карьере у села Курайлы вблизи Актюбе. После проведения раскопок археологами было установлено, что захоронение относится к периоду 2-4 века до нашей эры. В этот день родились. 5 июня родился Марк Уолберг, актер, продюсер, модель и певец. В 1985 году родился Рубен де ла Ред, испанский футболист, чемпион Европы. В 1941 году родилась Барбара Брыльская, польская советская актриса театра и кино, известная по фильму «Ирония судьбы» или «С легким паром». Я құрметті көрермендер, мінекей осында кереметтей сұхбатымызды әр қарайда жалғастырсақ. Ал енді Алмасбек аға осы ақы заңның ішінде. Әрдайым енді білеміз тарих болғаннан кейін ол шеңбер секілді алмасып келе береді. Сол кездегі өзекті дүниелер, қазақ қоғамында өзекті мәселелер. Бүгінгі таңда да өзінің өзектілігі бар ма осы? Әрине, өте бар. Қазір ақы заңның медиация деген құбылыс бар қазір біздің заңымызда. Бұл медиация деген бір-бірімен жаңағы талас жүрген кісілердің сотқа дейін бір-бірімен татуласуы. Бұл қазақтың баяғы билердің сотына, билердің шешіміне жақын. Я бұрын қазақтар билерге жүгінетін болған ғой. Әділ би, жаңағы қазақта мақалдар бар. Жаңағы қара қылды қақ жарған әділ би еді дейді. Тура биде туған жоқ дейді. Туғанды биде иман жоқ дейді. Туысыңа тартып кетсең, сенің нең жоқ? Иманың жоқ сенің. Сондай осы Сейдәзім Қадырбайлар осы ақы заңын жасағанда сондай принциптерді алған. Яғни бәрін апарып сотқа барып тіреу беру керек емес. Өзара бітімгершілік. Жаңағы бітімгершілік адамдар шығып арадан, ол қазіргі сөз бетсек медиация. Осындай жаңдар бітімгершілік нелерді не дейміз сондайды, ұғымдарды енгізген. Және оны қазақтың бес шешендерінің есіне, бірауыз сөзге тоқтаған деген сөз, қазақта бар ғой, қазақ бірауыз сөзге тоқтаған деп, жүйелі сөз жүйесін табады, жүйесі сөз есін табады деген. Осындай ұғымдармен, осы ақы заңның ішінде сондай ұғым бар, қазір мен адвокаттармен сөйлесем. Сонда адвокаттарды, осы бірнеше адвокат келді осы конференцияға. Сол адвокаттардың ішінде мына медиация, қазіргі медиация деген соттың жаңағы керек екендігін айтады. Медиация керек, бірақ ол медиация арнайы мемлекеттен штат болмау керек, бюджеттен болмау керек. Ол медиация айталық адвокаттың өзіде медиатор бола алады. Адвокат деген жеке адвокаттың институтынан алып сот институтына берген. Сонда мысалға сіз айталы менің бір ісім болса, мен бір адвокат жалдайтын болсам, сол адвокат менің алдымен бірінші анаумен бітім жасауға жұмыс жасайды. Бірден барып сотқа барып не бермейді, арыз бермейді. Сондықтан кейбір кезде осыны оқып отқан кезде осы біздің керегімес сот жүйесінде де бір керегімес нелер бар ау деп қалдық біз. Енді ол жағын заңгерлер нақты айта берер. Бірақ медиация деген соттарда қазір штат бар, штат болған деген бастық болады, бастық болған оның қасында Маргаритесе қалды секретар болады, оған машина керек, бастық жүру керек машинамен, оның бір көмекші жүру керек қасында папкісін ұстап, мұса несін дайындап беріп, сонда бір ғана нәрседен бір 3-4 не шықты. Шығын штат. Сол мәселе керек бұл мысаға. Ақы заңында көрсетілген бітімгершілік сол адвокатта болмай ма? Болмаса ауылдың ақсақалында бітімгершілік болмай ма? Кішкентай ауылда 5-6 үй тұрады екенсін. Бір нең болып қалды, спор болып қалды. Сонда енді сол шауып медиацияға, райондағы медиаторға келесің ба? Әлде ауылдағы бір ақсақалдың
сөзіне тоқтайсың ба? Менімше ауылдағы ақсақалдың сөзіне тоқтайтын секілді. Қазақ өзі сөзге тоқтаған халық қой. Сондықтан осы мәселелерді бүгінгі күн тұрғысынан қарағанда біздің заңгерлеріміз осы мынау кісілердің жазғанын оқу керек деп ойлаймын. Иә, сол кезде олардың мына дүниені қазақты басқару деген нәрсеге түсінігі пайда болады деп ойлаймын. Олар қазақты басқарудан, Еуропадан алып келген, жаңағы Ресейден алып келген бір нәрселерді түсінікпен басқарғысы келеді. Алихан Бөкейханов айтқан, халықтың рәсімін, дүниесін, ішкі дүниесін білмей, ол халықты басқару деген мүмкін емес деп. Сондықтан бізде осы уақытқа дейін басқа бір елдің несімен басқаруға тырысып келдік. Сол заңды да соған қарай бұрдық деген секілді. Ендігі уақытта біздің заң жасайтын парламентіміз, қазір парламент Құдайға шүкір жаңарды. Бұрынғыдай бұрынғы Нұр Отан емес. Басқа да партиялар бар, көп партиялы болып партия. Осы мәселелерді парламенттерде заң қабылдаған кезде осы мәселелер ескеріледі ғой деп ойлаймын алдағы уақытта. Ал енді мына жерде бір заңды сұрақ туындайды. Алаш автономиясын құрған кезде конституция барлығы жаңадан жасалды дегенде толыққанды қалыптастырылды. Осы кезде бір туындайтын сұрақ бар. Осы бұрындағы жеті жарғы, Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы деген секілді заңдарға сүйенді ме осы тарихшы ретінде? Әрине, енді Алаш Орда құрылғаны үкіметі, Алаш Орда үкіметі, Алаш автономиясы құрылып, Алаш Орда үкіметі жасақталды ғой. Алаш деген автономия білек, Алаш Орда деген үкімет. Алаш Орда ол үкімет жаңа атқарушы орган. Алаш Орда. Бізде көбінесе Алаш Орда деп нені айтып жүреді автономияны. Алаш автономиясы жарияланған кезде бұл 12 декабр 1917 жыл большевиктер 7 қарашада бүлік жасап билік тартып алған болатын уақытша үкіметтен. Бұны Алаш үкіметі большевиктер бүлігі деп атады, бұны большевиков деді. Былайша айтқанда ол террорлық әрекетпен нені басып алды, билікті тартып алды. Сондықтан большевикті билікті мойындаған жоқ Алаш автономиясы. Өйткені олар заңсыз келіп отқан террористер. Қазір күнімен айтсақ террористер. Қазір сіз үкіметке барып бір қару алып кіріп көрші ана ақордаға. Сіз сол жерде тіл тартпастан атып тастайды. Иә, сөзге келмейді. Және ана террористің денесін де бермейді, мүрдесін де бермейді. Сондай қатаң зал. Сол кезде большевиктер билігін мойындамаған түрлі-түрлі топтар шықты. Колчак. Нелесі, Колчакты мойындаған жоқ мысалға. Ана тағда бірнеше ана Корнилов деген атамандар. Солар мойындаған жоқ. Сол кезде Алаш автономиясына солармен тіл табысып, мына қазақтың несін сақтап қалуға тырысты. Ол кезде мен айтар едім, Алаш автономиясы ол кезде ана кезінде Барлыбек Сырттанов неғылған уставтың негізінде жұмыс жасаған деп ойлаймын. Оған жаңа заң жасайтындай уақыт болған жоқ. Алаш Орда 2 жыл ғана, 2 жыл 8 ай өмір сүрді. Оның көпшілігі жаңағы нені қалай сақтап қалу, жұртты қалай сақтап қалу, Колчакпен кездесу, Корниловтармен Сібір автономиясымен не жасау, Комышпен не жасау, жаңа келісім жасау, осы бөлініп жатқан елді тұтастай сақтап қалуды ойлады. Әрине, ол кезде жеті жарғы, Тәуке ханның түсінде қабылданған жеті жарғы, оның алдында жаңағы қазақтың өзінің би шешендерінің заңдары, бұлар әрине қазақтың сол кездегі тұрмысында қолданып деп айтуға әбден болады. Бұл жерде жеті жарғы деген нәрсені айтып кету керек. Жеті жарғыны біздің заңгерлер әлгінгі дейін оқулығын барып қараңыздар. Жеті жарғыны жеті баптан тұрған заң дейді. Бұл жеті баптан тұрған заң емес, жеті бидің қатысуымен жасалмақтан жеті жарғы деп аталған. Жарғышы деген сөз қалмақ тілінде администратор дегенді білдіреді. Жеті жарғы деген сөз жеті администратор деген сөзді білдіреді. Кімдер еді ол? Төле би, Әйтеке би, Қазыбек би, және Сасық би, кімнен Қарақалпақстаннан, одан кейін Қырғызстаннан би, Қырғызстанның биі есімін ұмытып отырмын, және Қатаған Жайма деген екі рудан жеті кісіні Тәуке хан Көктөбеге жиып алып көктеп емес қалай деп атайтын еді
Күлтебеге. Күлтебенің басына күнде кеңес сөз жүргізіп алып, жеті биді өзінің билігінің хандық билікті жүргізетін басқа администратор қып сайлаған. Сондықтан жеті жарғы деп аталған. Жеті бап емес. Міне, заңның қайдан шыққан білмей жүріп, біздің заңгерлер жаңағы бір жоқ нәрсені айтқысы келеді. Жеті бап, бір нәрсе бап деп. Оның ішінде 40 бап бар шығар, 30 бап бар шығар. Біз білмейміз оның. Сондықтан біздің жеті жарғы деген дала заңы ол алаш ордашыл да, немесе алашақтың месіне да көмегін тегістеп айтуға болады. Ал енді осы айтады, озған ел тарихын таспен жазады, тозған ел тарихын жаспен жазады дейді. Осы бір тарихты қазбалап жатырмыз, тарихта мынандай болған екен, осындай ақы заңы туралы айтып жатырмыз. Қазіргі күнгі оның өзектілігі қандай? Жастарға немесе осы бір заң қызметкерлеріне? Енді қазіргі бір мәселені айтып кету керек. Мен бұл заңдардың бәрін жасағанда алаш зиялылары ең бірінші орынға адам құқығын қойған. Қазір права человека дейді оны. Ол қазіргі заңда бүкіл Батыс Еуропа, бүкіл елде сол дамыған елдерде әсер, Батыс Еуропа елдерде адам құқы, адамның құқы деген нәрсе бірінші орында тұрады. Оның үстінде кейін жаңа кім басқарып жатыр, коммунист басқарып жатыр ма, тағы бәлем басқарып жатыр ма, ол нәрсе адам құқығын бұзбау керек. Қандай режим болса да. Сондықтан осы ақы заңына кімдер қабылдаған, бұл жерде еңбек заңы да бар, бұның ішінде семья, отбасы заңы да бар, бұның ішінде жаңағы қылмыс кодексі де бар, бұлардың жасаған заңдарында. Бұлардың барлығында ең басты темірқазық бұл адам құқығы болды. Міне осы төңірегінен жаңағы заңдардың барлығы шығып жатыр, шыққан, соған жазылған. Қазіргі заманда да бізде осы адам құқы деген мәселе төңірегінен біздің заңымыздың айналып жүретін қазығы сол болу керек. Көкте темірқазық деген жұлдыз бар, ешқашан өзгермейді, бір орында тұрады. Соған қарап қазақтар түнде жүретін болған, қай жағына, оң түстің, сол түстің айық. Сол секілді адам құқығы деген нәрсе біздің темірқазығымыз болу керек. Сол темірқазық сал кеткен осы алаш зиялылары деп айтуға болады. Соның ішінде Сейтәзім Қадырбайдың да еңбегі зор. Мінекей енді әнеміне деген эфирдің уақыты да өз мәресіне жетіп қалды. Сізбен қаншама әңгімелесуге болатын еді. Мінекей бізге берілген 1-2 минут қана қалыпты. Осы 1-2 минуттың ішінде екінші камераға қарап сізге ізгі ниетіңізді кеңестерсіз бе? Бір минут. Мынау Сейтәзім Қадырбай Қостанай жеріне қайта оралды. Туған жеріне алғаш оралып жатыр. 2019 жылы Мырзағазы Есполов осындай жолмен келіп еді. Бұл біріншіден мен бүкіл қостанайлықтарды осы бір құбылыспен құттықтағым келеді, оралумен құттықтағым келеді. Біздер өзіміздің қостанай жеріне шыққан ардақтыларды ардақтай білуіміз керек. Оны олардың айтқан сөздерін, олардың үлгі өнегесін, тағылымын біз жұртқа жеткізе білуіміз керек. Және оның ішінде айталар едік, жаңағы салттың жақсысы бар, жаманы бар дегендей, мынау өткен тарихымызда алаш қайраткерлерінің орны ерекше. Алаш қайраткерлері бұл мемлекетімізді қайта жаңғыртқан тұлғалар. Сондықтан біздің мемлекетіміздің негізі, оның ішіндегі құндылықтар деген мәселені біз алаш қайраткерлерінің еңбектері арқылы таныта білуіміз керек, және оны жұртқа насихаттай білуіміз керек. Сондықтан тағы да құрметті жерлестер, Сейтәзім Қадырбай сынды арда ұлдың ортамызға оралғаны құтты болсын. Сізге де уақыт бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта осындай оқиғалар кейіннен болса екен деген үміт бар. Ал енді қадірменді көрермендер, олай болса эфир өз мәресіне жетіп қалды. Біз сіздерді құрсақтаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз. Отанымызда тыныштық, отауымызда ырыс құт болсын. Жасай берсін қазақ елі. До встречи в эфире. До свидания.